Дубайда жасөспүрүмдөр арасында бокстан Азия чемпионаты аякталды. Курлук биринчилигине Маңгыстаудан аттанган кос боксчу жүлдөлүү оралды. Адайбек Ниязбай алтын, Асим Таңатар күмүш жүлдөгөр атанды. Чемпиондорду туустары менен достору әуежайдан карсы алды. Ауган сәт. Бирок чемпиондарды күтүп алсам деген халыктын карасы калың. Азия чемпиону Адайбек Ниязбай Шыгыдык ауылынын туумасы. Бокс әлпбесинде 6 жыл бурун сол ауылда үйрөнгөн. Чемпионду Шыгыдыктан арнайы келген ауылдаштары эрекше кошеметпен карсы алды. Я жагалаш жагына жакын болуп көрүнүп турат го бала. Кой койду көп айтат дейт. Сонун өзү осындайга акеледи го да. Кубанып атып, арине бул Азия чемпионаты ол жайдан жай келмейди го. Ona özümüzde bunun sporun aynası kandan geyim, köp zatı bilemiz, çizdiğimiz. O spor dediğinde o şınamdılık gerek, tabandılık gerek. Kazır yağdayda köp zatı kurbandık kaşalı gerek spor men boluşun. Adaybek Ниязбай жыл басында ел чемпион атанган. Ал бул халкаралык дарежедеги алгашкы жүлдөсү. Жасөспүрүмдөр арасындагы бәсекеде Адайбек 4 кездесүү өткізіп, оның үшеуін, яғни Сирия, Иран мен Непал елінің өкілдерімен болған кездесулерін уақытынан бұрын аяқтаған. Қазақстаннан бірінші орын алғаннан кейін, ол басқа елге барғаннан кейін қатты қиын емес деген сөзіне болады. Тек қана қиын болғаны кішкене өзбек финалда қарсыласым қиын болды. Бұлай қалғандары жақсы. Kalanların vaktinden bana ayaktadım. En geri jetistiğim böyle diyorsun bu adı. Küçüklü sezim ben de Kazakistan tuğun köp gecel üretip önce en öğrenimizde aitkızı atsam. Yani o varlık sportçimin de onda arman bulan. Бокста келгенде бастап сондай арман болады ғой. Сибиктің бапкері Ахрур Абдыкаримов Шыгыдық ауылындағы аядай залдан чемпиондарды түлеткен. Бұл жолғы бәсекеге Адайбек нағыз бабында барды және өзін толық көрсете алды деп шәкіртінің көңілден шыққанын айтады. Сондай-ақ бапкер бұл Адайбектің жасөспірімдер арасындағы соңғы жарысы. Енді жастар сапына өтіп, салмағын да өзгертетінін жеткізді. Өте жақсы дәрежеде өткізді. Формада болды, пикта қазір жақсы өткізді. Көңілден шықты. Бұл қиын болды, бірақ дайындығымыз жақсы болды. Тренерлермен бір жылдан бері жұмыс істеп отырық. Чемпионат Қазақстан өтті, одан кейін сборлар өтіп отыр. Жасөспірім қыздар арасында Азия біріншілігінде Әсем Таңатар күміш жүлдегер атанды. Әсем жарыс барысында екі кездесу өткізген. Алғашқы қарсыласы ирактық боксшыны қиналмай жеңген. Ал алтын үшін айқаста жерлесіміз қарсыласынан физикалық тұрғыдан кем түскенін айтады. Қарсылас иә қиын болды маған. Мен де физика жеткен жоқ деп ойлаймын. Ол физически мықты, бірақ тактикасы жоқ болған соң бай-бай болып қой, бірақ енді ұтып кеттік. Иә, физикасы мықты болды. Біз Ердос ағайлармен, Жандарбек ағайымыз бар, Әділбек ағайлар ақылдастық, сөйлестік, бойларды қарадық, анализ жасадық. Олар да айтты барлығын. Ол үнді қызды алға қарай жасасаң қиын болады, өзін артқа жүргізу керек деп. Сөйлесті, Әсем барлық қолынан келген жасады. Оның алдында өзбек боксшысы қатты аяқ жеп, біздің Әсем өте жақсы көрсеткіш көрсетті. Адайбек Ниязбай Есенов университетінің студенті, ал Әсем Таңатар 10-шы сынып оқушысы. Жүлдегерлер аздаған үзілістен соң қайта жаттығуға кіріседі. Өйткені оларды 2022 жылы жауапты бәсекелер күтіп тұр. Алдымен әлем біріншілігі, одан әрі жастар арасында олимпиада ойындары да келер жылға жоспарда. Ақсындар Табылды, Амангелді Тұрахмет, жаңалықтар.